Қайырлы күн, қымбатты оқырмандарым. Ал бүгінгі тікелей эфирімді Құралайық сабағына қатысқан оқырмандарыма арнаймын. Сол сабақта біз арнайы сыйлықтар ұтысқа ойнататын болғанбыз. Сол ұтыстарды қазір таратып өткізетін боламыз. Ал халықтың басы жиналғанша біраз осы курста болған ақпараттарды айта кетейін. Біз осы 5 күндік курста бүкіл адамның өміріндегі топ дейді ғой, маңызды сұрақтарына жауап беруге тырыстық. Арнайы телеграм-каналда чат аштық. Даусым жақсы естіліп тұрмайды, қойсаңыздар. Сол ортақ чатымызда үй тапсырмаларын орындап, бір-бірімізбен единомышленники дейді ғой, достар тауып әр қаладан, Қазақстанның түкпір-түкпірінен, Қарақалпақстаннан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, Тәжікстаннан, Ресейден, Кореядан, барлық осы 5 құрлықтан қатысқан керемет мықты курс болды. Бұл курсқа да өзім өте бір ерекше дайындалдым. 9 ай толғатып деп айтқаным, және осы курста болған сабақтардың бәрін өзімнің өмірімнен өткізіп жасағаным. Айттым, сабаққа ертең бір күн 22 май түнгі сағат 12-ке дейін доступ тағы да ашылады. Себебі көпшіліктің сұрауы бойынша, алдында маған жаңағы бір курс ашар кезде бұлтырлары, көпшіліктің сұрауы бойынша енді осындай сабақ ашам деген кезде бір кісі жазып қойыпты, екі адам сұраса соны көпшілік деп айтасың ба деп. Сондықтан мені бір адам сұрап еді, сразу айттым, көпшіліктің сұрауы бойынша осы курс тағы бір күнге сатылым ашылады, тек қана бірақ күнге. Қосылсаңыздар, қосылып алыңыздар, сабақ 2 ай сақталатын болады. Сондықтан өте бір жан дүниеңізді қопарып, енді 5 жыл деп айтпай-ақ қояйын, бірақ 1 жыл психологтың кабинетінің табалдырығын тоздыратын сабақты, жұмысты мен сіздерге 5 күнге салып бердім. Бүкіл жан дүниеңізді, бүкіл өміріңізді анализ жасап, қай жерде қандай минустарыңыз бар екен, соның бәрін тексеріп, қабылдап, өзіңізді түсінетін мықты курс жасадым. Осы Құралайық сабағы, енді постта, соңғы постымда көрмегендер болса, комментарияда 3000-ға жуық комментарий тұр. Сабаққа қатысқандар өздерінің ойларын жазды. Енді 3 адамды алдауға болады. 3 адамға мені мақташ деп айтуға болады. Бірақ 3000 адамға айта алмайды екенсің. Бұл нағыз халықтың шын жүрегінен жазылған, жарып шыққан осы 5 күннің ішіндегі әңгімелері. Сондықтан менің соңғы постымды оқысаңыздар, сабақтың қандай болғанын білуге болады. Бір жаман отзыв көрген жоқпын. Бір адамның осы мен сабаққа қатыстым, түк оқпадым деген сөзін оқыған жоқпын. Сондықтан кто молодец, я молодец, енді мақтануға тұрарлық нәрсе болып тұр. Сондықтан қанша мақтаншақсың десеңдер де мақтанатын болып тұрмын. Ал енді сабаққа қатысыңыздар, ертең бірақ күнге доступ ашылды, 22 майға дейін. Бүгін мен қазір Канарский островаға қызыммен бірге ұшып бара жатырмын, Тенерифе аралдарына. Осы менің сабағымда болып, менің ғажап лайф деген Дубайда болған 2019 жылғы сабағымда болған қыз маған 10 күнге Тенерифе, Канарский островаға қызым екеумізге билет алып берді. Бұл менің айтып жүрген әңгімемнің нағыз нәтижесі. Мен сіздің сабағыңыздан осылай миллиондарды таптым, осы жаңағы 1-2 миллионды мен сізге берем деп маған беріп, мен мені Канарский островаға ұшып бар жатым, қазір сағат 4:25-те ұшам. Сондықтан осы Құралайық сабағына оқыған қыздардың барлығы тура сол менің оқырманым секілді. Енді атыңды жазайыншы, сторисқа салайыншы десем, салғызбай тұр. Танысым бар, туысқандарым бар, ертең сізге берген миллиондарды олар да сұрап бастайды деп, бізде қазақ сол ғой, бір-бірімізді қанап бастаймыз ғой. Сондықтан ол шын жүрегімнен осы сіздің арқаңызда, сіз маған осы психология дегеннің әрпесін үйретіп, гештальттың не екенін, жаңағы түрлі адамның бойында комплекс дегеннің не екенін, сепарация деген не екенін ұғындырғансыз. Сондықтан осы билет сізге деп шын көңілмен беріп жатыр. Ол менің мақтануға тұрарлық, аузымды толтырып айтатын нәтижем. Сондықтан осы сабаққа қатысқандардың бәрінен Дубайға билет күтемін. 1 жыл ма, 5 жыл ма, ол сіздердің өздеріңіздің жылдамдықтарыңызға байланысты. Дубай молда сіздерге сөмке таңдап беруге фокусым бар. Луи Витон, Шанель таңдап берем. Деп қалжыңдап қойын. Ал енді біраз адамның басы құрылған секілді, ондай болса бастайық, кеттік. Мен қазір өзім көмекшімді қосамын. Лаураны жаңағы
iPhone, 13-й iPhone. Луи Витонның алдында ташкент деген жерде Луи Витон сырғасын бере салшы, тағып алайын. Луи Витонның сырғасын жаңа тағып алайын. Тура өзімдік секілді Луи Витонның сырғасын ана жерде мен ана алтындар салған коробканың ішінде. Барселонадан Луи Витонның магазинінен алдында сторис түсірген болатынмын. Кәдімгі өзімнің жаным дірілдеп сол кезде мә осыны бір оқырманыма апарып жатырмын ғой деп сондай бір көңілмен сатып алған болатынмын. Сондықтан соны сіздерге уже сатып алдым. Мына жоғары жағында екі коробкада екі пакет Луи Витон тұр. Соны пакетімен бірге берсеңші. iPhone 13-й Астанада тұр. Менің үйімде. Сондықтан iPhone-ды қай қаладан отасыздар сол қалаға жібереміз. Сырға Луи Витон осындай өзім алдында барып тұрып сатып алғам. Алқа. Одан кейін Құралай ханым шоурумынан 40-қа жуық, кажется, сыйлық. Міне, Луи Витондарды сатып алып, өзімен бірге екен көтеріп алып кетейін деп тұрмын. Біреу алқа, біреу осындай сырға. Ал енді бисмилля деп бастаймыз. Ең бірінші. Лаура, неден бастаймыз бірінші? Сәлеметсіздер ма? Барлығы сіздерге жақсы анық көрсетіліп тұр ма? Міне, біз мына ең соңғы Құралай ханымның постында міне 3218 адам өзінің пікірін қалдырған болатын. Осы пікірлердің арасынан біз қазір міне мынау Лиза On Air деген программа осы жақта міне бірден 3212 комментарий көрсетіліп тұр. Барлық қатысқан жандардың арасында мүмкіндіктері бірдей. Қазір стартты басып, бірте-бірте сыйлықтарды ойнататын боламыз. Осы жерде реніш болмасын. Мен комментарий жазамаймын, мен елдің алдында сөйлей алмаймын. Мен бірақ сабаққа қатыстым дегендерге реніш болмасын. Сабаққа қатысып, нақты чатта отырып, өзінің комментарийін жаза алатын бұл сабақ рухани сабақ, психологиялық сабақ, иә. Егер де сіз өзіңіздің бетіңізді аша алмайтын болсаңыз, бұрышта сығалап тығылып жатсаңыз, онда тағы да сабақ оқыңыз. Өзіңіздің мына ішкі жан дүниеңізді көтеріңіз, елдің алдына шығуға ұялмаңыз. Сіз жаңағы 20% мықтылардың списігіне кіруіңіз керек. Сондықтан осы жерде жазған оқырмандардың арасынан таңдаймыз. Кеттік, Лаура. Бірінші қандай подарок приз? Соны айтсаң, мен мына жерге шығарамын. Аха, міне, мен мына жерден былай көрсетіп отырам. Міне, бізде міне мына жақта ең бірінші осында Құралай ханымның кітаптары салынған сыйлық боксы 15 штук. Яғни 15 адамда мүмкіндік бар жеңіп алуға кеттік ойнатамыз. Бұл кітаптың бұл бокстың ішінде 5 кітап бар. Егер менің кітабым бар десеңіздер де, ары қарай сауапты, ең сауапты кітаптар, себебі интернеті жоқ ауылдарда ары қарай таратып жіберсеңіз де болады. Мен алмаймын деген не болмасын себебі кітап мен оқырмандар бәрінде кітап бар үлкен сауаптысы айфоннан да мықты сауаптысы жасайсыз себебі интернеті жоқ инстаграмы жоқ түсінбей тұрған адамдарға бересіз 15 штук болады кеттік кеттік міне стартты басамын қазір басында аха кішкене күтуіміз керек болады міне бүкіл комментарийлерді осылай загрузить етеді міне кетіп жатыр кетіп жатыр, кетіп жатыр. Ұзақ уақыт болайын деп тұр. Қазір ең біріншісі, алғашқысы осында ұзақ болады да, осыдан кейін автоматым сразу не қылады. Аха. Сосын Құралай ханым, это ма? Қалай ойлайсың, астындағы нені өшіріп қоямыз ба, әлде өшірмейміз ба? Комментарийлерден адамдарға көрініп тұр ма? Өшіре салайын, иә. Аха. Кітапты негізі өзіңізде болса да, өзіңіздің жандарыңыздағы адамдарға, бұрын оқымаған адамдарға беру арқылы сол адамның егер де сознаниесі бір градусқа да өзгерсе, ол өте жоғары, білмеймін, мен өзім осыншама жыл жұмыс істеп бата алып, сіздердің лебізді баталарыңызды естіп, осынша дәрежеге жетіп жүрмін. Сондықтан бір адамға да көмегіңіз болса, егер ол сол кітапты оқып, шынымен өзі рухани жолға, осындай бір саморазвитияға өзін апарса, это уже үлкен көмек. Сондықтан кітап ұту деген бұл жерде мен ойлаймын өте қатты адамға көмек болады. Бүгін осы 22:05-ке дейін, ой, ертең 22 майға түнгі сағат 12-ге дейін бізде Құралайықтың несі ашылды тағы да сатылымы. Себебі шынымен дайрек жарылып жатыр. Осы посттың астына да өте көп адамдар хат жазды. Мына посттың астындағы комментарияда андай бөтен хаттар да бар ғой, Лаура, оларды ұстап қалмай ма мына компьютер? Иә, міне қазір былай жасаймыз. Қазір бізге мына жақтан анықтап береді кімнің жеңімпаз болғанын, комментарийін оқимыз, қандай комментарий жазғанын. Сосын мына жақта телефон бізде бар арнайы, біз мына Құралайық парақшасының ішінен кіріп тексереміз. Подписчигі ма осы Құралайық парақшасына бізге жазылған ба көреміз. Жазылған болса бірден сыйлықты табыстаймыз. Жазылған болса ішінде болу керек аха. Иә, иә. Міне қазір загрузка болып жатыр 2200 қазір 1000 комментті 70%.
егер де осы сабаққа қатыса алмай қалдым, комменттерді оқыдым, бұрында сізге қатысып жүрші едім, белгілі себептер десеңіздер, ертеңгі түнгі сағат 12-ке дейін сабақ 2 ай сақталып тұрады, тіркеліп алсаңыздар болады, бағасы 10 000 теңге. Бұл курс енді өте, өте жоғары деңгейде өтті, 3000 адамды шынмен алдай алмайсың, әркім өзінің алған әсерін бөлісіп жазып жатыр. Сондықтан ол мен үшін емес, өздерің үшін. Ана баяғы мұғалімдер айтушы еді, мен өзімнің оқитынымды оқып алдым өздерің үшін деп. Так что өздеріңіз үшін сабақты, осындай бір келген ақпаратты артқа итеру деген өмірді айтқа итеру. Келген ақпаратты мен всегда қабылдап алам. Мен істемеген нәрсеме не дейді ана, істеген нәрсемнен гөрі істемеген нәрсеме өкінем. Бір нәрсені мен естідім ба, соны жасағаннан кейін ешқашан өкінбеппін, даже одан дұрыс результат шықпаса да. Сондықтан оқыңыздар. Болып қалдық па, Лаура? Аха, 91% қазір. Кішкене ғана қалды. iPhone 13-ті лично өзімнің қолымнан аламын десеңіздер, мен Опа. Міне, алғашқы, міне, Оралбаева Мария 594 дейді. Құралай ханым, сізге көп-көп рахмет, Алланың нұры жаусын, біз сені жақсы көреміз. Жасым 55-те болсам да сені тыңдаймын. Санам ашылсын, ашылмасын, бірақ бәрі бір сені тыңдаймын. Түбінде ашылды деген үміт бар. Көп сөпшен жазған, міне Оралбаева Мария. Қазір назар жақта бар ғой, Құралайықта тіркелген. Міне Құралайықта, міне Оралбаева Мария тіркелген. Зафиксируем қыздар. Иә, жазып отырмыз сразу. Аха, екінші давай жібере бер. Құралай ханым, 5 кітабы бокстың ішінде. Бірінші кітаптан бастап 5-ші кітапқа дейін тегін, ой, дайын бокста салынып тұр. Қазақстанның любой қаласына жіберетін боламыз Қазпочта арқылы. Егер де Қазпочтаның жаңағы бағасы 1000 теңгедей болады примерно, төлей алмаймын десеңіздер, мәңгілік ел 38-де, біз енді оны чатқа әлі айтамыз, Құралай ханым шоурум бар. Любой папаңызды, мамаңызды, сестренкаңызды жіберсеңіздер, қыздар тегін беріп жібереді. Егер де басты айфонды ұтып алғанына, жаңағы Барселонадан келген сыйлықты ұтып алған, сен арқа жіберіп отырсың ғой, келесісін. Жоқ, қазір жіберсем сразу автоматом ашылып кетеді, Құралай ханым. Все хорошо. Оларды қолдан аламын десеңіздер, мен июнь айында қайтамын, документім, паспортым шықпай жатыр. Сол кезде менен қолымнан да алсаңыздар болады. Алматыға да барам, Астанаға да барам. Ал егер де жоқ, мен салып жібер айфонымды уже алғым келеді десеңіздер, жаңағындай логистический компаниялармен, Қазпочтамен немесе басқа компаниямен өздеріңізге алсаңыздар болады. Кеттік, екінші. Екінші міне Ақмарал. Супер курс, взрыв мозга болып жатыр, өзіңді қабылда, жан дүниеңнің есігін аш, көзін аш, сенімділік, рух. Өте жақсы жазған көп сөпшене. И міне мына жақтан Құралайыққа міне тіркелген. Екінші кітаптар кетті қайғыладан екен. Қазақстанның түкпір-түкпіріне осы кітаптар жетіп, оқысын білсін, осы сіз білген нәрсені білсін дегендерге арқа айтыпты, көршілеріңізге де таратып жіберсеңіздер болады. Себебі мен білемін, менің оқырмандарым көбінде менің кітаптарым бар. Ары қарай. Екінші кітап кетті. Үшінші. Элеонора Ибраимова. Сәтті болсыншы маған деп жазыпты. Не істейміз? Барма неде? Тіркелген, иә, бізге тіркелген екен. Сәтті болсыншы маған деген. Мүмкін алдында бір жазған. Тілегі ғой енді өзінің. Может, алдында да жазған шығар комментарий. Осы қызға бейді. Лаура, сосынана біздің телеграм чатқа да бір сапшене жаза кетіндер, себебі адам аз отырды, сұжаққа да біздіңда отырмыз деп. Все, хорошо. Келесі. Риза Дүйсенова. Алланың нұры жаусын, сабақ өте жоғары деңгейде өтті, рахмет сізге дейді. Міне іздеп жатырмыз. Риза Дүйсенова тіркелген екен бізге, бар екен. Все, хорошо. Үшінші ма бұл, төртінші ма? Бұл төртінші. Төртінші кітаптар боксы кетті, келесі. Бұл бокстардың бағасы 9000 теңге тұрады. Так, мен Құралай ханым сабағына осы күні қатысып келдім. 2015 жылдан бастадым. Өте көп өзінің өмірлік оқиғасын жазыпты. Фариза Ержан қызы. Тіркелген. Міне, Құралайыққа тіркелген. Міне, Фариза Ержан қызы осы кісі. Все хорошо. Құтты болсын. Бізде 15 кітап бар. Ой, 9 бокс қой. 9 бокс, 15 мың теңгеден. Так, келесі. Так, бізде міне барлық сабақтар от болды, дегенмен ең бірінші күнгі сабақ есеюге арналған медитация өте қатты көмектесті. Өзімді, өмірімді өзгертуге Абиданың барлығын шығардым деп жазыпты. Кім бұл? Қаз қызы. Тіркелген екен міне, Қаз қызы. Бізде 9 бокс қой да, Лаура? Жоқ, Құралай ханым, 15 бокс бізде. Жоқ, 15 мың теңгеден 9 бокс, наверное. Жоқ. Тексеріп өтейік, тексеріп өтейік қазір.
15. Құралай ханым. 15. Так. Медитация қатты әсер етті дейді. Келесі. Серғазы Айдана. Жоғарыдағы сұраққа қысқаша жауаптар. Құралайық сабағы ғой таныптып, ұстазымыз бізге берген бақыт қой. Төрт күн бойы ми ашып, ми құйған ет, рухты оятып. Айдапты. Күшті арна орнапты. Тіркелген осы кісі. Құтты болсын. Жазып отырсыңдар ғой да? Жатасып кетті. Иә, барлығын жазып отырмыз. Супер. Келесі. Шынар Жалғасбаевна. Тек жүрек жіберіп қойыпты. Келесі. Айжока. Так, екінші бөлім керек болып тұр. Так, мына жерде ұзақ сообщение жазыпты. 1, 2, 3, 4, 5. Осы тіркелген. Яха, тіркелген. Тіркелген екен, иә. Біздің құралайық сабағымызда бар. Никтің атын айтып отыр. Айжока. Айжока. Меған мысалы көрінбей тұр, көрінбей қалу мүмкін, сол азбучивать етіп тұрсың. Хорошо. Айжока біздің 8-ші жеңімпаз, қазір енді 9-ші жеңімпаз. Домашняя кухня Нижний 07 деген кісі. ECU ақша жайлы тема болды, алдым да ертесіне ақ іске асырып тастадым дейді. Үшжан. Міне. Құралайық парақшамызға тіркелген екен міне, домашняя кухня деген міне осы кісі. Құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Бұл 9-ші, да? 9-ші. Келесі. Так, міне, келесі. Альмира 22. Бұл сабақтан не алдым? Менің бұл сабаққа қатысудағы мақсатым байлыққа жету болды, дейді. Ал бай қуатты адам дегеніміз бірінші кезекте жүрегінде иман өте үлкен өзінің пікірін білдіріпті. И мына жақта бізде құралайық парақшасында бар. Керемет, құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Дауысын шығарып қоя салған дұрыс деп ойлаймын. Келесі. Әсем Серікқызы, жүрегім деп жазды. Ой, мен сестренкам ғой, бұны өткізді. Қандай бақытты адамсың, Әсем. Дабыл бұралар. Программа мына жақта сұрап отыр. Тағы қайталайсыз ба деп сұрап отыр сабағыңызды. Міне айттым ғой, көпшіліктің сұрауы бойынша деп. Алдында бір тәте жазып жүрді ғой. Екі адам сұраса, көпшіліктің сұрауы бойынша деп, екі адамға мәз жасайсыңдар деп. Екі адам емес, міне, келесі. Еми Нижний Охан. Сәлеметсіз бе, Құралай ханым, мен өзімнің ойымды, өзімнің алған білімімді бұйыртса пост ретінде жазамын дейді. Уәде беремін, сіз уау дейтіндей болады. Бұйырса курсыда оқуға ойнатып жатқан сыйлықтарды игеріп болу атырсамын. Маған сәттілік тілеп қойыңызшы дейді. Кім бұл? Еми Охан деген кісі. Мәм, нағыз бар ғой. Бұл қыз вообще баяғыда Қостанайға жас кезінде келген, 18 жасында ма, мен прямо аккаунтым помню. Менің көйлегім, последний постынаш, менің көйлегім. Матлюба ательер дегенді мен семинарға кигем мына көйлекті. Осы көйлекті ұтып алып күйеуге шығып кеткен. Мәссаған. Осы көйлекті мен оған прям бата беріп бергенмін, күйеуге шығып бағың ашылсын деп. Енді осы сабақтан ұтам деп жүріп кітап ұтып алды. Мен құттықтаймын жазыпты. Осы менің кітаптарым саған енді келесі жаңағы бөпелі болуыңа, егіз тау болуыңа үлкен жол болсын. Жаңағы 5 адамды қуантып, енді менің кітаптарым бар шығар бұл Эльмирада. Себебі басқа бір қаладан, помню, Қостанайға ма, Павлодарға ма ұшып барған, мен күйеуге шыққым келеді деп. Сол кезде осындай бір ойым болып, сол жерде мен көйлегімді ұтып алғанмын, есімде, қазір есімде қалды. Керемет. Компьютер сені выбирать етіп тұр. Это не компьютер, это вселенная. Міне келесі. Бақытгүл Арқоша деген, керемет, сіз үлкен ұлағатты ұстазсыз деп жазыпты. Бар ма бізде, неде? Ұстазсыз. Қазір мен іздеп жатырмыз, қазір бір минут. Нет, жоқ ондай. Қажат Бақытгүл кешірем, деп Бақытгүл. Бақытгүл. Сондайшка. Аркоша. Нет, что ондай жоқ. Ондай кісі жоқ екен бізде жоқ. Онда пропускаем, да. Просто ондай. Екен. Оқырман болып тұр. Жоқ екен. Келесі. Алия Таңырберген қызы. Кей техникаларыңызбен әбден өмірге сіңіп кетті, суды көрген сайын у деп жүремін. Алия Таңырберген қызы. Бар ма бізде? Көреміз. Так, бар екен, тіркелген. Аха, бізде бар екен. Біздің құралай парақшасына тіркеліпті. Құттықтаймыз. 12-ші жеңімпаз. Келесі. Келесі. Толқын Айса. Үлкен рахмет, осындай білім алғаныма керемет. Ойбай, бұл мен жеңгем ғой туған.
Мен жаңа туған сестренкам, туған жеңгем. Береміз ба? Жоқ, бұл туған өзім. Радмайлар мұл. Компьютер выглядит странно. Представляешь, а в моем... Ответ жазам. Да, 3000 адамның ішінен осы мен өзім тұсқамдан таңдап. Анесова Алия, Құралай ханым, сізге екі дүниенің бақытын тілеймін дейді. Бар. Бізде мына жақта ол кісі бар екен, Анесова. Бере береміз, аха. Береміз. Аха. Сол енді айтып тұрмын ғой, өзі бір жоғары жақтан таңдалып тұрған адамдар ғой бұлар. Мына жерде де бір-біріне былай ответ жазған екен, бұларды санамаймыз е, Құралай ханым. Иә, келесі. Түсініксіз. Аха. Еркежан Искарова. Искакова. Еркежан Искакова. Ондай адам жоқ. Жоқ, ондай адам жоқ екен бізде. Yes, аха. Ондай адам жоқ екен. Курсына келесі. Так. Байтілеуова Құндыз. Сабақтан алған тағы ойып тұрып түрткен сөз ата-анаңа мама болып кетпе дегені дейді. И Байтілеуова Құндыз. Иә, бар екен. Біздің курсқа қатысушы. Құтты болсын. Және осы сыйлықтардың ең соңғысы 15-сін. Қазір осы жерде таңдаймыз соңғы 15-ші жеңімпазымыз. Аида Нұрахметова. Құралай ханым сияқты кешіріңіздер дейді. Қазір Аидан тексерейік. Ондай адам жоқ екен. Ондай адам жоқ екен. Аха, келесі. Аяулым BS. Құралай ханымнан өткен алғашқы курстарымның бірі осы Құралай курсы болды. Результат шынымен от болады дегеніне сенімдемін. Себебі адамның рухани дүниесін ақтарып, түп санаға прошивка жасағанмен тең болды. Все проблемы из детства дегендей, қаншама следственно... Ой, қызық нәрсе жазыптар қарай көрінбей тұр бізге. Бұл нешінші? 15 соңғыз. Ең соңғы жеңімпазымыз міне Аяулым BS. Болды. 15 бокс ішінде 5 кітаптан бар. Бұларды алға, егер де почтаның қызметі қымбат болып кетті, ала алмаймын десеңіздер, Мәңгілік ел 38-де Астана қаласынан кез келген өзіңіздің танысыңызды жіберіп, қыздарға телефон арқылы түсіндіріп, что сіз екеніңізді, осы жерді скриншот жасап алып, именно қазір ұтып атқан кездеріңізді прямой эфир сақталады. Барып тегін алып кетсеңіздер болады. Бірақ біз енді басқа қалаларға тегін жеткізе алмаймыз, себебі бір бокстың өзі жаңағыдай Қазпочта немесе басқа логистический компаниялар қымбат болуы мүмкін. Келесі біздің сыйлығымыз. Келесі сыйлық, мені қараңыздар, осындай велюр көйлек, қоңыр түстегі 3 штугын ойнататын боламыз. Біріншісін кеттік ал енді. Өзім киіп тұрған осы 44-ші размер. Кеттік. Ал бисмилла. Сабақтан сіздерге естелік болсын деп. 35 мың теңге тұрады ғой деймін бағасы. Лаура. Аха, 35 мың теңгелік көйлекті 50 жасар апамыз алдау деймін. Менің жасым 50-де, мен де 6 баланың анасымын. Солай бола тұра жаным сізден мотивация алады. Тыныш қана чатқа қосылып тыңдап отыра беремін. Инстаграмнан сізді тыңдап, керегін жазып алып, миға тоқып отырамын. Деп көзінің оқиғасын жазды. Сабаққа қатысқан ба екен? Қазір. Қаракөз 06087. Міне, Қаракөз 06087. 60 жасар апамыз да курсқа қатысқан екен. Міне. Құттаймыз. Апай, сізге көйлек енді білмеймін, 44-ші размер қыздарыңыздың біреуіне сияды енді. Менен естелік болсын, велюр көйлек, бархат көйлек, ең бірінші Құралай ханым шоуырым ашылғандағы біздің модельдер өзімнің прям өзімен айтын ғып сызып тіккен болатымын, сондықтан сізге бұйырды. Қазақстанның любой қаласына алсаңыздар болады. Келесі екінші көйлек тура осындай. Екінші көйлек. Аллаға сансыз шүкір, рахмет Құралай ханым, Аллахым сізге разы болсын, екі дүние жақсылығын тілеймін, инсайт алайыншы деп, альхамдулилля барлығы, Аллаға сансыз шүкір, күшті эмоция, күшті инсайт алдым дейді. Гүлжан 9061. Міне, Гүлжан 9061, құттықтаймын, екінші көйлекті қосылған ба бізге? Қосылған екен, иә, қосылған екен. Ал Гүлжан құтты болсын көйлегіңіз. Келесі. Құттықтаймыз, келесі. Үшінші соңғы көйлек, 35 мың теңгелік велюр көйлектер. Именно өзім тіктірген, өзіміздің ательеге ең бірінші Құралай ханым шоурумда ашылған кездегі модельдеріміз. Құралай ханым үшінші жан осындай жай бұнандай мынандай смайлик жіберді. Мындай адам жоқ екен. Тіркелмегендердің барлығы осындай, ешқандай сөз жоқ, иә, жай ғана смайлик қалдырып кетіпті көбінесе. Келесі.
Для меня курс получился очень мощным и понятным, как будто все расстановки были для меня. Как-то легко получалось удерживать внимание и не выпадать из процесса. Кажется, что с меня спал огромный груз. Өте керемет өзін пікірін білдіріпті мне. Айкөркем Умбетова. Айкөркем, құтты болсын. Үшінші бөлек сізге бұйырды. Сабаққа тіркелген екен мне. Құттықтаймын. Құттықтар заңыздар өтетіп отырсыңдар ғой да? Иә. Барлығын жағып отырмыз. Келесі. Енді бізде келесі үшінші осындай кестелі сөмке үш штук мне. Осындай үш штук кестелі сөмке. Бұл деген ручная работа. Тоже біз заказбен тіктірген Құралай ханым шоурумының. Ал кеттік. Ал, бісмилла. Мен сабақтан өте қатты әсер алдым, эмоциямды жеткізе алмаймын. Кішкентай бөпеммен жағаласып, сабақтарыңызға қатыстым. Медитация жасап жатқанда сәбимен оянып жылайды. Көндіріп қайта бастаймын дейді. Беназир Өзеуовна. Құтты болсын, Беназир. Менде негізі бөпелермен отырған қыздар өте көп қатысты осы жылы сабаққа. Бекер емес деп ойлаймын, бөпелеріңіздің түп санасына жазылып жатыр бұл 5 күндік сабақ. Так что ертең олар оқып туған балалар болады. Мен өзімнің қыздарымнан білем, кезінде сүйрелеп жүріп сол семинарда залдың ар шетінде ана офлайн семинарда отырғызып қоятынмын. Соны қазір мен мына қыздарымды көріп тұрсыздар, оқымай-ақ психолог болып отыр. Енді оқыған психологтар бар, сонда да жан дүниелері осындай рухани дүниеге жақын болады. Келесі. Екінші сөмке. Ура, мен ұттым деп жазып қойыпты. Ел айым 80. Келесі. Өткіз жіберейік, андай нағыз не жазған адам. Тіркелмеген бе. Келесі. Құрметті Құралай ханым, мен өзіңіз сияқты көп балалы анамын. Алламның бере салған 7 ұлым бар. Шүкір. 7 ұл деген тфай-тфай-тфай-тфай. Тілі көзің тасқан. Нағыз батыр ана, нағыз міне. Нағыз енді бұл көйлек білмеймін сізге. Бұл сөмке ғой, сөмке. Осы сөмке жұмыс. Сөмкемен жаңа мен айтамын ғой әрдайым. Бай әйелдің, байдың бәйбішесінің сөмкесімен әмияны қымбат болу керек деп. Ең қымбат, ең таза жер ол сөмкесімен. Мүмкін жыртық көйлек киерсіз, мүмкін үтіктемеген жаңағы көйлек киерсіз, бірақ сөмкеңізбен кошелегіңіз, потому что құт береке келетін нәрсе бұл сөмкемен әмиян. Сондықтан осы сөмке сізге құтты сөмке болып, құтты болып келсін. Құтты болсын. Келесі үшінші ең соңғы жеңімпазымыз. Ілиясова Ләйля. Құралай ханым, Аллан нұры жаусын. Қарайтын сабағыңызды, сабағыңыздан кейін өмірге басқа көзқараспен қарайтын болдым. Ішімдегі барлық реніш, өзімді кінәлі сезіну, ашу бәрін шығардым. Сіздің арқаңызда өзімді зерттедім дейді. Ілиясова Ләйля. Ләйля, құтты болсын. Құтты сөмке болсын. Құтты болсын, құтты болсын. Келесі подарка. Келесі төртінші сыйлығымыз бізде осындай. Ноутбук салатын, компьютер салатын. Тіпті бұл мұғалімдерге де жақсы. Ана папкілер салуға болады, размер үлкендеу. Кестелі, ручная работа, 2 штук. Монголиядан тігіліп, кәдімгідей алып келген біздің қыздардың, модельерлердің, дизайнерлардың дайындаған өнімі. Келесі. Кеттік. Албастаймыз. Салтанат Әбіш, құрметті Құралай ханым, қайырлы түн десенбе, қайырлы таң десенбе, сабақтан кейінгі әсерімен әлі ұйықтамай, сізге хат жазуға бел будым. Әрине, бұл сіздің сабақтарыңызға ең бірінші рет емес, бірнеше рет қатысып, Шымкентте болған семинарыңызға деп ары қарай жазыпты. И тіркелген біздің курстың қатысушысы екен Салтанат. Негізі Шымкенттің қыздары өте мықты. Ана Шымкенттің қыздары зың дейтінім рас негізі. Қазақтар бекер айтпайды ғой. Қандай сабақ істеймін Шымкентте? Мың адам келеді ғой. 7 сайдың өзіне мың адам келген. Бұл не? Мына жерде ешқандай жоқ, комментарий жоқ. Подарка екеу ақ еді ғой сумка. Екі адам екіншісі енді осы екіншісі ойнатылып жатыр. Біріншісі ойнатылды, екіншісі. Міне, бас аяғы 4 күнге созылған қысқа да нұсқа сабақтың берері мол болды. Күндіз жұмыста кешке сабақ тыңдап жүрген оқымысты қыздардың бірі жерді тесіп шығатынына, олардың өмірінің 100% өзгеретініне өз басым сеніп, басымды иемін дейді. Гүлнара Донгулова. Міне, Гүлнара Донгулова бізге курсқа қатысқан екен, міне Құралай парақшамызда бар. Екінші сөмке кетті. Болды, енді бізде келесі сыйлық, 5-ші сыйлық. Ол осындай Құралай ханым шопперлері. Төрт данасын сыйлаймыз. Аха, кеттік қазір ойнатайық оны да.
Мен әдейі осындай сөмкелерді, көйлектерді алып едім сыйлыққа. Менен бір естелік болсын деп. Аха, кім бол? Аяулым ханым дейді. Мен несеймеппін ғой. Мен несеймеппін ғой, сәбилі болуды армандап жүрмін. Тұрмыс құрғаныма 2 жылдан астам уақыт өтті. Ай сайын жылаймын. Ой, өзінің оқиғасын жазыпты міне. Аяулым ханым. Аяулым, айна айын. Менің бауырыма берген балаларды сағанда берсін, осы сөмке роддомға перзентханаға жинап апаратын сөмкен болсын. Сол кезде маған сүйінші етіп хат жазарсың. Мына компьютер, мына программа сені таңдап отыр, сондықтан енді мен көп балалы ана болғандықтан аналық ақпатам, аяулым жарығым. Бақытты болып осы сөмкемен перзентханаға ұш. Тілекшімін. Келесі. Әмин. Так. Нұрзия Түзелова. Қымбатты Құралай ханым, мен андай ғып жаза алмаймын, сөзге онша жоқ адаммын негізі. Алла тағала өзі алып келді сіздің сабағыңызға. Прям күшті инсайттар алдым. Тұрмысқа шықпай тұрып, ешкім айтпаған ақылдарыңыз, сөздеріңіз жүрегіме жылу ұялатты, дейді. Құтты болсын. Нұрзия Түзелова. Нұрзия. Ой, Нұрзия десем басқа адам шығады. Ой, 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 онда жоқ екен. Онда бұрынғы сабақтар, онда келесі. Кеттік келесі. Мен Динасылова Жазира. Алдың бірінші күні медитацияға түсе алмаппын, екінші күні медитацияға түсіп, жүрегімді сығып тұрып шыққан өксікпен көз жасым өткенге дейін өкінішті алып кеткендей болды, дейді. Динасы ба, Жазира? Иәп, Жазира бар екен. Құтты болсын. Енді үшінші. Мына сабақтан соң Луи Витон сырғаны да iPhone 13-ті де наличкаға алатын жағдай болатыны сөзсіз. Сабақ өте глубокий. Отыр, бес. Осы қызға бес қойыншы. Молодец, мәне. Нағыз. Бұл қыз енді бар шығар, береміз сөмкемізді. Адамның жан дүниесін қазып деп күшті жазыпты. Бәрін алатын жағдайға жетіңіз енді осы сабақтан кейін. Тіркелген, құттықтаймыз. Енді соңғы шоппер, соңғы шоппер. Так, Жайсанқұлова 56-89. Сабағыңызда есею медитациясы маған өте көп әсер етті. Сізді жіберген Аллама мың алғыс, дейді. Медитация көп адамға өте жақсы әсер етті, Құралай ханым. Міне, тіркелген екен. Құттықтаймыз, төртінші шоппер. Төртінші шоппер, иә. Келесі, енді келесі сыйлығымыз бізде осындай көйлек. Мына моншақпен көмкерілген, өте керемет, түркі матасынан, түріктерден заказ беріп, керемет фирмадан алғызғанбыз. Өзім ең бірінші бір нелерге кеп шыққан, семинарларға сосын өзім алып сатқан болатынбыз осындай. Қазір әлі сатып жатырмыз, керемет көйлек. Ал, ұзат, оға да киюге болады, ойға да киюге болады, ойға да киюге болады, ал деп. Керемет деп жазып жай, өткіземіз ба? Өткіземіз, аха. Рахимова Гар деп жазыпты. Құралай ханның сабағынан өмірді оңай сүруді үйрендім. Бәрім қиындатушы едім. Есті болып, еш жинауды үйрендім. Есеймей қалған екенмін. Өз қасиеттерімді жабуды үйрендім, дейді. Супер. Вот міне нағыз жинағы ойына келіп. Бар ма бізде? Иә, тіркелген екен. Аха, көйлек сізге кетті. Қып қызыл отпен жанып, моншақтай болып, шапқылап, өсіп келесі. Есеюдің бір өз несіне жетіңіз, трекшімін. Келесі екінші, бұл көйлек екеу ма? Біреу ма? Екі штук. Аха, екеу. Екі штук, аха. Екінші қызыл көйлек. Қанаева Манзура деген кісі. Сіздің берген біліміңіз өте құнды. Алла сізге екі дүниен бақытын нәсіп етсін. Тап таза жаныңыз әр дайым гармонияда болсын, деп сізге тілек жасаймыз. Рахмет. Екінші көйлек. Өзің риза болып отырдың. Келесі біздегі сыйлық армандар картасы 8 дана. Бұл енді армандар картасы ерекше ғой. Армандар картаны жасау керек.
алып просто жасау керек. Бұрын мен журналдардан, дәптер, неден, газеттерден жинап, фото шығарып жүрсем, бұл самоклеюще, прям артын жыртасыз да жапсыра бересіз. Дайын набор 300-ден аса сурет бар. Сондықтан менікі ол вообще ерекше, білесіздер. Сондықтан давайте бірінші кеттік армандар картасын. Армандар орындалайын деп тұрғандар тұрады ғой енді. Жұпар Сағатовна. Жаратқанға мың алғыс, үзілісте болған уақытыңызда сіздің қайта оралуыңызды асыға күттім. Бұған дейінгі онлайн сабақтарыңызға да қатысқам, жаңа курс болады дегенді естіп, деп оқиғасын бастапты. Керемет. Және тіркелген. Құтты болсын, Жұпар. Армандарыңыздың барлығы орындалсын. Келесі. Келесі Айкүн 601. Осы 4-ші күнде ішіндегі сабақтан алған әсерім бойыма рухани азық жинау, ішкі жан дүниемді байыту арқылы жанымдағы кедергілерден құтылу. Деп. Кім сұмады? Жазылыпты. Айкүн. Айкүн 601. Ал Айкүн. Құтты болсын. Екінші арқылы кетті. Екінші кетті. Үшіншісі. Бүкі бұзың деген. Сабақ керемет болды деп жазып қойыпты. Бар ма бізге подписаны ма? Тіркелмеген. Жоқ, бізге тіркелмепті. Келесі. Рахмет сізге, Құралай ханым, Алла разы болсын деп жазыпты. Сайдамова, Сайдама Ксотова. Тіркелген, бар екен бізде. Екінші бере берейік. Бұл армандар картаны мен 18 жыл болып жасап келе жатырмын. 2003 жылы алғаш елдана туылған кезде жасап бастағым. Сондықтан күшті бұл армандар картаны жасау керек. Гүлжаны деген ханым, не деген керемет, ұстаздан шәкірт озады демекші. Шәкірттеріңіз күшті өлең шығарып, бірінен бірі озады, құтты болсын деп жазыпты. Ондай адам бірақ жоқ екен. Сізге тілекші екен. Келесі. Сіздің тілекшіңіз екен. Келесі. Алланың бізге берген мүмкіндігі, осы адам дамысыншы деген Алланың зор бізге берген нығметі. Мөлдіркат нүкте бір. Осы кісі чатта активным болған. Моля деген. Осы кісі, міне, бар екен бізде. О, керемет. Армандар картаңыз құтты болсын. Құтты болсын, Мөлдір. Бар, армандарыңыз орындалсын. Келесі. Қашын Камилаға жасшы, мен прямой эфирде отыр қазір. Келесі. GTNK. Саламатсыз ба, сабақтан кейін керемет нәтиже алдым. Жүрегіңізден шыққан сөз жүрекке жетті дейді. GTNK бізге тіркелген екен, я бұндай фейк страничка екен. Бірақ құтты болсын. Көп адамдар фейктан қатысады, себебі ұялады ау деймін. Жанат Маратова. Мен бұрыннан сіздің сабағыңызға қатысып результат көрген адаммын. 3 жыл бұрынғы сабақтан результаты әлі жалғасып келе жатыр. Міне, Алла қаласа шыңында тұрмыз отбасымызбен дейді. Керемет. Құтты болсын. Иә, оқушыңыз бар. Бізге тіркелген, құтты болсын. Қаншасыншы болды? 7-ші. Бізде 7-сін ойнатып жатырмыз. Қазір 7-сі. 7-ші армандар карта. Жанар Калдарова. Сабақ деген от. Маған осы сабақтан күшті инсайт келді. Қайын жұртқа, төркінге, коллективке жағамын деп жұртылып, тыпырлап өмір сүрмей, бұлқылдап, кербезденіп, өзіңмен өзің өмір сүру керек екен ғой. Сіз айтпашы басымызға қызыл кнопканы жағып ап, деп арғары керемет жалға сұрады екен. Міне, тіркелген. Сіздің оқушыңыз екен. Құтты болсын. Енді соңғы армандар картасы. Айка А. Сабақ өте керемет. Жанымды ауыртып жүрген сұрақтарға жауаптарымды алдым. Өз өмірімнің пазылын қалай жеңіл құруға болатын түсініп, 5 күндік сабақта әр пазылдың нақты орнын тауып, реттеп, оларды қай жерге қалай қоятынымды үйрендім дейді. Керемет. Молодец. Отыр 5 сағын. Айка ханым тіркелген, біздің оқушымыз екен шынында. Армандар картаны Құдай саған шанс беріп отыр. Жаса осындайға жетесің деп 360 сурет бар. Соның бәрін жасап аласың осы сабақтан кейін деп саған сыйға беріп жатыр. Вселенная, әлем саған сыйға беріп жатыр. Келесі біздің сыйлығымыз мынандай двойка. Екеу екенде қамаңызда біреу ғана қызыл костюм, тройка даже бұл. Ішінде топигі бар, кажется. И жаңағы қызыл юбкасы мен костюм. Аха, осы біреу кеттік. Біреуін. Ал, бісмилла. Кеттік. Тоқтарғазы Лаура, сонымен сіздің сабақтарыңызға қатысамын. Неге результат жоқ деп ойласам, действием өте аз или жоқ. Закрепить етпеймін ғой. Байлық психологиясы сабағы толық маған арналған ғой. Несібе мен нәсіп, жомарттық, дархан дала. Өте керемет. Өзінің... Біздің оқушымыз екен. Лаура. Аккаунтын айтшы.
Мына Лаура Кинжибаева, бирок тоже кичине фейк аккаунт экен. Мине. Биздин катышуушубуз кутту болсун. Келеси бизде келеси двойка көйлек. Бул нече штук? 3 штук. 3 штук осындай көйлек. Энди менде көбүнесе аналар, айелдер отургасын осындай үлкен размер көйлекти де коюп атырбыз. Ал биринчисин кеттик. Жаннур сабақтың от болғаны өзінше алған ең мықты алған әсерім балансты тең ұстау, Аллаға толық сеніп, кез келген жерде көмегімен, кез келген жерде шыға алатынымызды түйдім, дейді. Супер. Ал, көлесі. Аха, бізге тіркелген екен, оқушымыз екен. Аккаунтың тағы бір айтшы? Жаннур Кенбаева. Ускенбаева. Жаннур Ускенбаева. Келесі. Келесі. Да, благодарю, девчонки. И всем спасибо. Келесі, екінші. Саламатсыз ба, мен сізді 2 жылдан бері қараймын. Алдыңғы сабақтарыңызға қатыса алмадым. Осы сабағыңыз болады дегенде ештеңеге қарамай қатыстым. Мен мұғаліммін. Білесіздер ғой, мұғалімнің қағазы міндеттері көп, уақытым жетпейді. Түнімен отырсам да қатысып өкінбеймін. Ары қарай көп сабақ екен. Тамаша, нағыз мұғалімдерге арналған көйлек мынау. Нұрсұлу Оралбаева. Құтты болсын көйлегіңіз. Болсын. Енді 1 сентябрьде осы көйлекті киіп, жанып тұрып бар, директор школы болыңыз. Үшінші, ең соңғысы. Сабақ, как всегда, от, дейді. Міне, нан, не істейміз? Берек енді, несін, бізде тіркелген болса. Танзилия New Life. Е, міне, міне. Бірақ мына жақта Танзилия Миржан деп тұр. Басқа адам шығып тұр. Бірақ авалары, суреттері ұқсайтын сияқты, но почему-то Миржан деп тұр, а мында New Life деп тұр. Ну, Танзила ғой, қоя беріңіз, аха, мен бұрыннан оқып жүргенмін. А, вот-вот-вот. Бірде адам екен, вот суреттері міне. Бірде болып тұр. А, все, окей, Танзила құттықтаймыз. Танзила деген мен өлген қанатым. Бұрыннан бері оқып бұл қыз деген 80 килограммнан 60 килограммға түскен арықтаған қыз. Керемет. Өте жетістік, осы сабақтардан жетістігін жасап, өзінің парақшасын етіп, так что көйлек құтты болсын, Танзила. Тебя выбрали. Келесі, мына көйлек бізде нешеу? 3 штук. Турецкий көйлектер. Өте качествасы керемет. Келесі, бірінші. Құралай ханым сонда 40 күн дұғаны оқымаймыз ба деп сұрақ қойып та жоқ. Оқимыз. Ол дұғалар деген кәдімгі Құранның сүрелері ғой. Оны деген кәдімгі өзіңіздің аятул курсиев фалақ Құранның сүрелері. Оқыңыздар. Оқып кәдімгі күні-түні оқыңыздар тоқтам. Келесі Ардана 12 сабағыңыз от қой, от души бересіз ғой бәрін. Керемет инсайттар болды. Медитация ең мықтысы, ерекше энергиямен өткен сабағыңызға рахмет дейді. Бізге подписан екен. Иә, біздің неміз қатысушымыз. Бірінші көйлек кетті және турецкий. Екінші. Бұл турецкий көйлектердің бағасы 18 мың теңге деген. Бағаларын айтып қояйық. Бибінұр, қандай керемет, өз ертегіңді жазған. Жүрек лүпілдеп, реніш жоқ ешкімге. Бәрі сондай жақсы жеңіл, вау ғой. Бәрі өз ертегімдей болады. Мен сенемін, дейді. Сіздің техникаңыз ғой, өз ертегіңді құрастыр деген, е? Өте керемет. Өмірлеріңіз ертегідей болсын, тілекшімін. Міне, біздің құралайыққа подписан екен Бибінұр ханым, құтты болсын сыйлығыңыз. Және бізде соңғы Құралай ханымның шоурумынан сыйлық, соңғы. Ал, кеттік. Сәлеметсіз бе, Құралай ханым, өмірімнің қиын кезеңінде сізбен таныстым. Содан бері 2 жыл өтті. Курстарыңызға қалмай қатсам, өмірім уау деп өзгерді. Бір уақыттары квартирадан квартираға көшіп, тамаққа ақша таба алмай жүрген уақыттарым болған. Ал қазір бәрі жақсы деген ниеттеміз. Ары қарай көрінбей тұр. Ақма тренер. Иә, біздің қатысушымыз екен. Ақмандай, құттықтаймыз. Көйлек құтты болсын. Ақман жарқырап, көйлекті киіп, осы сабақтан кейін сендердің нәтижелерің ғой маған жаңағы рахмет болып келетін. 5000 теңгеге, 10000 теңгеге сабаққа қатысып, 18000-ның, 35000-ның, 15000-ның подаркаларын алып жатсыздар. Ал қазір енді главный приз еді. Иә, главный приздар қалды. Главный приз. Біздің оны Луи Витоннан бір сырға, бір алқа, именно Барселонаның Луи Витоннан
бағасы 680 евро тұратын сыйлықтар және iPhone 13. Ал кімге бұйырады екен? Бісмилла деп бастаймыз ба? Аха, бастайық, Құралай ханым. Сыйлықтардың бәрі бітті ғой, да? Сыйлықтар бізде шоурумдағы барлығы бітті. Енді ең басты главный приздар қалып тұр. Оны өзіңіз айтасыз ба? Осы главный приздің алдында тағы бір айта кетейін. Осы мен пост салдым ғой, пост салған кезде көптеген әсерлеріңізді жазған кезде, именно осы посттың астына менің жолдасым Талғат өте қатты прям қуанып, мен сені наконец-то мойындадым. Қаншама халық прям андай өзінің өміріне деген бір нәрсе алып жатыр сенің сабағыңнан. Так что менің атымнан 10 амен деп маған өзіме лично кеше айтты. Сондықтан осы сабаққа қатысқан оқырмандар, мен алдында айтқан болатынмын, сіздерге арнап арнайы медитативный бір курс, бір күн арнаймын. Осы 31-не дейін мен Канарские острова, Канар аралдарында, Тенерифе курортный зонада боламын. Сол жерде бір күн сіздерге сол жақтың энергиясымен медитация жасататын боламын. Алдын ала оны менің командам ескертіп, қыздар айтатын болады. Сол күні, сол күннен кейін сіздерге 10 амиянды лотерея ойнатамыз. Себебі бүгін тағы бір күн сатылымды ашып жатырмыз. Ертеңгі сағат түнгі 00-ға дейін, 12-ке дейін алдында қалып кеткен, оқығым келет деген оқырмандар болса, сабақ 2 ай сақталады. Сабаққа қатысып және ғажап әмиянды ұтып алуға сіздерге мүмкіндік бар. Сондықтан қатысыңыздар, осы бір күнге ғана сатылымды аштық соңғы. Бұдан кейін бұл сабақ бола ма, болмай ма, Құралай ханымның көңіл-күйі бола ма, болмай ма белгісіз. Так что пока сақталып тұрған кезде оқып алыңыздар. Сабаққа қатысқан қыздар, әсер алған қыздар, желкелеп тұрып подругаларыңызды, туысқандарыңызды, сіңілдеріңізді, тіпті күйеулеріңізді алда оқы деп тағы да алып беріңіздер. Әйтеуір бір әрпі есте қалса да өмірді өзгертетін керемет материалдар, керемет инструменттер нәрсе бердім. Өміріңізді шынымен ана бүйтіп қозғап жіберетін дүние. Ал енді келесі үш призді жаңа қазақ айтады ғой, қазаншының өз еркі қайдан құлақ шығарса деп. Ренжісеңіздер, ренжіңіздер. Өзіме ұнаған, мен таңға дейін осы күндері, кеше шығару керек болғанбыз, әдейі бүгінге шығарып, әрбір комментарийді оқуға тырыстым. Бәрін оқып шықтым, чатта да отырып оқыдым. Қай қыз, даже 40 сообщение жазған чатта қыздар бар екен. Кураторларымыз, командада қыздардың бәрі соның бәрін тексерді. Сондықтан осы басты жүлдеге, үш жүлдеге кәдімгідей өзім таңдап алдым. Ал енді оны компьютерсіз өзім оқыдым, әрбір комментарийді оқыдым, сіздермен бірге қанаттандым, ұштым, сіздердің жылаған қиындықтарыңызды, өмірлеріңізді, кейбір кісілердің дайректе бүкіл өмірін оқыдым. Ал енді ол комментарийді қай жаққа шығарамыз? Мен мына жаққа біз шығарып қойдық, қазір сіз аттарын атасаңыз, мен шығарып отырам, хорошо? Бірінші алқа. Алқа деген ол мына жерде жатыр өзімнің қолыммен арнайы ертең жеткізіп апарамын. Июнь айында қайтам, енді кішкене күтуге керек болады. Бірақ мені сатып алып қойдым. Сіздерге арнап тұрып, барып тұрып сатып алып қойдым. Осы алқаның иесін өзіме ұнаған комментарийдің ішінен жаңағы таңдап алдым. Міне. Өзім тағып жүрмін. Баняға да кіремін, суға да кіремін, ойға да кіремін. Алтын жалатылған, өте таза, сондай әшісің. Ал, шығара ғой, Лаура, есін. Есімін, аты жөнін айтсаңыз. Егер әлде сен шығарып жіберіп, мен өзім экранға шығарайын ба? Құлама? Міне, бұлай көріне ма, или өзіңіздікінен қосасыз ба? Бұлай көрсеттік болады? Онда, Лаура, мен сені онда шығарайын, потому что мен өзіңіздің қосалмай тұрмыз слайдты. Жақсы. Ал ондай болса, бірінші жаңағы біздің алқамызды ұтып алған Мухитова Инкар. Ал Инкар, құтты болсын. Осы сабақты өте бір өзіңіздің жаңағы неңізбен жазған екесіз, және
біздің өзіміздің құралайық ортақ чатта қаншама қыздарға көмек беріп, жан жағыңызға көмек беріп, жауап беріп, көмектесіп отырғаныңыз үшін. Сізге осы алқаны сыйлаймын. Ал, құтты болсын, Анарчик. Осы алқамен алтындай жарқырап, Барселонаның баршылықтың берекенің энергиясы жұғысты болып, бай қуатты болыңыз деп тілекшімін. Келесі, сырға. Сыраны біз ерекше ана. Ерекше ана Назгүл ғой деймін аты. Назгүлге сыйға берейін деп отырмын. Назгүл өзі ерекше бала тәрбиелеп отыр екен. 10 жыл осы 14-ке келген екен баласы. Сондықтан тағдырдың тезінен қиналып, бүкіл әлемді жек көріп, бүкіл әлемге деген бір ашуы, келіспеушілігі болады. Бірақ осындай алға басып, шаршамай, қиналмай, алға басып жүрген аналарымызға ерекше бала тәрбиелеп отырса да, сабақ оқып, соған уақыт тауып отырған анамыз сізге құтты болсын. Барселонадан сізге осындай сырғамды, міне өзімнің құлағымда тұрған, сізге арнайы алып келе жатырмын. Осы сабақтан сізге естелік болсын. Жарқырап, жайнап жүріңіз. Луи Витоннан жаңағы күнделікті, мен айтам ғой, нәскеңізге дейін Луи Витон болсын деп. Сондықтан нәскеңізге дейін Луи Витон болатындай балаларыңыз бай қуатты, берекелі болып, керемет жетістіктерге жете беріңіз. Келесі, ал енді iPhone. Ең басты сыйлық осы курстан керемет нәтиже көріп, өзінің өміріне қолданып, бір жақсы ниетте болсын деп iPhone 13-ті сатып алған болатынмын. Астана қаласында тұр, Талғат сатып алып қойып, үйге қойып қойды. Біздің үйдің шулаған энергетикасымен сіздерге тапсыратын боламыз. Ал iPhone 13-ке кеттік. iPhone 13-ті де мен таңдап қойдым. Гүл Жеңіс деген керемет менің оқырманым. Гүл Жеңістің жазған постын мен Құралай ханым парақшама осы бір күн бұрын салған болатынмын, біраз бұрын. Парақшамда тұр. Сондықтан осы Гүл Жеңіске де рахметімді айтып, осы iPhone 13-ті ұттыңыз, Гүл Жеңіс. Ортақ чатта көп қыздарға көмегіңізді беріп, тапсырманы түсінбей жатқан қыздарға көмектесіп отырған Гүл Жеңіс, сізге ризашылығымды білдіремін. Білмей жатқан жерлерін жас қыздарға түсіндіріп, кейбір қабылдамай жатқандарға өзінің мысалымен көмектесіп жатқан Гүл Жеңіс, сізге шынымен разы болдым. Осындай бір өміріңіздің жетістіктері көп болсын, құтты болсын. Осы айфонмен сіз бұдан да керемет жетістіктерге жетіп, керемет бизнес ашып, бизнес леди болып, жоғарғы бір жетістіктерге жете беріңіз. Осы айфон арқылы сізге білімнің де, ілімнің де, бақ берекенің де, байлықтың да керемет жетістіктері құйыла берсін. Ал Гүл Жеңіс, сізді құттықтаймын. Біздің үш қызымыз да ұтты. Гүл Жеңіс, Назгүл және Іңкәр. Осы үшеуіне үш бұйырды. Үш басты сыйлық қалғандарыңызға көйлек, жаңағы армандар карта барлығы бұйырып жатыр. Енді тағы да 10 кошелек именно Талғаттың қолынан. Оны Талғат өзі сатып алып, менен өзі беріп жатыр. Сенің қыздарыңа менің атымнан сыйлық деп. Сондықтан осы 10 кошелекті осы 31 майға дейін Канар аралдарынан, Тенерифедан сіздерге осылай осы Құралайық парақшасының ішінде ойнататын боламыз. Ол жерде тек қана жаңа сабаққа қатысқан қыздар отырады. Сабаққа қатысуға бір күнге бүгіннен бастап, қазірден бастап доступ ашылды. 10,000 теңгелеріңізбен Құралайық курсы 2 ай сақталады. Оқып, ортақ чатқа қосылып, қыздармен бірге жақсы өздеріңіз секілді единомышленники тауып, бірге оқып өссеңіздер болады. Ал мен ұштым. Міне, чемоданымыз дайын тұр, ұшайын деп тұрмыз. Сіздерге де осындай жетістіктер, байлық, бақ, берекеде ұшып жүріп өмір сүретіндей керемет күндер ертегідей, жаңағыдай бүкіл әлем лайк басатындай бастарыңызды құрап алсаңыздар екен, өмірлеріңіз гүлден өсе берсеңіздер екен деген тілекшімін. Сондай тілекпен Тенерифеге ұшып бара жатырмын. Сол жақтан тікелей эфирге шығатын боламын. Сау-саламат болыңыздар.
Люблю, благодарю. Бәріңізді құшақтадым.